Anasындай көріп бағайық, анасындай болайық, әкесіндей болайық. Беу-беу тілерімді қабыл алшы құдалар. Алу жағы жақсы ғой, беру жағы тапшы ғой. Тілегімді жүрегімді таразыға тартсын ой, беу құдалар. Жетеді бүгін қол қымсақ, жақсы ғой жақын туыс бақ. Біз тойланып көрейік, бір жауабын берейік. Беу-беу бізді жайдай түсінетін құдалар. Беу-беу бізді жайдай түсінетін құдалар. Жарайды, құрайық кен сарайды. Жаң отау мені жас отаудың атсын таңы арайлы. Беу құдалар, атсын ақтан арайлап, бүлінсін нұрға маңайдан. Салтанатты сән болып, құда болдық мәңгілік. Беу-беу кен сол үшін бар өнерді салайық. Атсын ақтан арайлап, бүлінсін нұрға маңайдан. Салтанатты сән болып, құда болдық мәңгілік. Беу-беу кел сол үшін бар өнерді салайық. Беу-беу кел сол үшін бар өнерді салайық. Бәрінің тұрмайды, сол бір өлі сәт.
Жазып, ой жазып кереметтей, ортаға керемет билеп серіп қалдық. Ендеше, көптен күткен, асығып келген мінеки, оң аяқтарымен құтты болып келген біздің жаңа құдаларымызды жоғарға. Сіздер үшін жайылған ағдастарға қарай төрлетуге, ыңғайлануға шақырайық қанеке. Біздің осындағы кереметтей дастарханымыз, оң қанаттағы төрдегі дастархан, сонау Талдықорғаннан келген жаңа-жаңа құдаларға арнайы жайылған дастархан. Және сол қанаттағы ауылдың азаматтары, осы ағайын туысқандар, ал шашуларын шашып қарайын, ал дастарханға қарай жақындай қардастарғайын, келіңіздер! Баршаларыңыз шақырамыз кәнеге. Келіңіздер. Жас құдалармен жарасып төрден орын алуға келіңіздер ардақты ағайын. Той құтты болсын, бір шапалақ берейік шығарыңыз тойдың басына. Алейкум. Түбі түркі, түнігі жылқы. Атасы алаш, керегесі ағаш. Алтын қасықтай ұл тәрбиелеген құдалар. Күміс қасықтай қыз тәрбиелеген құдалар. Ұлдары аттан түспеген, қазаны оттан түспеген. Құлшадай қадірлі аталар, құрмадай қадірлі аналар. Топырақтай асыл ағалар, жапырақтай жасыл жеңгелер. Жаңғақтай қатты інілер, шәрбеттей тәтті қарындастар. Төбенің құлы болған, көк бөрінің ұлы болған. Сарыөзектің, Кері бұлақтың беделді ағайына ассалаумағалейкім дедім. Бастарыңыз бақты болсын, астарыңыз тақты болсын. Бүгінде әулет болып жатқан Асхат пен Айымдай жастардың өмірі сәтті болсын. Көңілі шатты болсын, махаббаты тәтті болсын. Осы тілекке қосылғандардың шапалағы қатты болсын! Бәрекелді, бәрекелді той құтты болсын деп айтайық ардақты ағайын. Мінекей, оңтүстігіміздің астанасы Алматыға қарасты. Кербұлақтай ауданымыздың Қаспан елді мекенінде айы оңынан туып, төбесінен күні жарқырап тұрған шағында, бейбіттердің әулетінде ұлан асыр тойы басталып, ақ түйенің қарны жарылып, ақ қошқардың басы кесіліп жатқан ағайын жағдайы бар. Ендеше, бұл керемет ақ дастарханды жайып отырған, тәуелсіз еліміздің тұғырын биік ұстаған ел азаматы. Өмірлік жанжары, алтындай құдағиларыңыз, бақыттай құдағиларыңыз басына бақ қонған. Ендеше, Ералы ағамыз бен бақыттайын жеңгеме, тойларыңыз құтты болсын, той тойғыласын, жастар мәңгі бақытты болсын дегендер қошемет ұрыңыз ашқан екен. Тойын кереметтей қылып өткізіп, сонау Талдықорған қаласынан келген жаңа-жаңа құдаларын төрге шығарып жатыр. Ендеше, бүгін маңдайы баққа, шаңырағы шатқа толып отырған, қуаныштан түрмелері көкке бір ел жетпей тұрған той иелері Ералы ағамызбен бақыттайын жеңгенді сіздерді құрмет қошеметтеріңізбен асабаның алаңына билет тұтып шақырайын шығарайын. Той иелері, келіңіздер! Қуаныш, бүгін ерекше күн. Сіздің мінекей әкелік бір парызыңызды өтеп, ақ төсеп қызыңызды аялы алақандарыңыздан ұшыруайын деп тұрған жағдайларыңыз бар. Ендеше той болған соң бір шаттанып күлімдеу керек, билеу керек. Былай қылайық, мына жақта сонау Талдықорғаннан келген құдаларыңыз отыр. Мына жақта өзі біздің ағайын туысқандар отыр. Ортада керемет бір билеп төрге барып қайтып келейікші. Қалай настроениесі, құдалардың настроениесін байқайық. Ағайын туысқанның настроениесін байқайық. Екеуміз бір керемет, не жерде астан кестен бұт-бұт билейікші.
Ал, маэстро, музыка, кеттік. Бат қайдам стөлге. Шудың ойын, сәрі істерім, бәрі ойын. Жібер ама! Бірінші рет билеп тұрған сияқты. Иә, бүгін құда болып жатыр. Жүректері лүп-лүп етіп дүрсілдеп тұр ардақты ағайын. Жанарларына қарасақ, көздері балбұл жайнап отыр той иелерінің ардақты ағайын. Ендеше той иелеріне алаңдамаңыздар, абыржымаңыздар, саспаңыздар. Осындағы барша құдалардың көңілін қалай табамыз деп бүгін асқанынан, сасқанынан жүгіріп жүрген ағайын жағдайы бар. Ендеше той иелеріне уайымдамаңыздар, бәрі жақсы болады деп бір қошемет соғайық жандақты ағайын. Бәрекелді. Мінекей, ардақты ағайын, ералаға, қараңызшы, жаздай жайнап, күлімдеп ойнап, құдаларыңызды төрге шығардыңыздар. Құдалар, өрлеңіздер төрімізге, қарап тұр ел ағайын бәрімізге, өтейік кәрілікті сынап өтіп, сыйластық құдалар мәңгі қалсын. Бәрімізде де құдаларға қошемет соғайық жандақты ағайын. Ендеше, бүгін Ералытай ағамыз жарияға жар салып кең дастархан жайғанда қазақтың әумин деп ақ батасы мен ақ дастарханымызды ашқан екен. Ендеше, тойымыздың төрінде Қызайбектей ағамыз бар, атамыз бар. Сол кісі керемет әумин деп ақ дастарханға ақ батасын ұсынса. Әліңіз арнайы, мінекей, Қызайбектей үлкен құдаларыңыз, мінекей, алдарыңызда тұр. Ата, той құтты болсын. Ордық беріңіздерші, атама, отырсын. Отырыңыз, келіңіз, ата. Жайғасыңыз, отырыңыз. Отырыңыз, өзірге, отырыңыз. Жоқ, сіз беріз. Бұл шаңырақтың иесі. Киесі де, қазынасы бар, үйдің қарттары бар деген ардақты ағайын. Мінекей, біздің ортада тұрған қазынамыз, қартымыз. Тамаша ақ тілек болсын. Айымдайын қызыңызға ақ батаңыз. Ол кісілердің бәрі сізге айтып адыр, ата. Ал, ақ батаңызды өзіңіз ұсыныңыз. Әумин. Әуелі Құдай ауласын, әр пәледен қорғасын, оңына қарай толғасын, екі баланың қысылмасын жолдасы, аман әсен басын, өсіп өлсін, жекжаттығымыз құтты болсын. Түз жылдық, мың жылдық жекжат болайық, сіз Аллахым. Әумин, ай бәрекелді. Ақ батаны берген мінекей Қызайбектей атамыз аман болсын. Келіңіз, той құтты болсын деп атамызды төрге жайғастырайық. Келіңіз ата, төрледіңіздер. Ал ардақты ағайын, ақ дастарханымыз ашық деп жарияланды. Ендеше, сіздер құдалар, барша қонақтарға жайылған ақ дастарханнан дәм ауыз тиіп отырыңыздар. Бүгін Ералыдай ағамыз сіздер үшін барлық асып әзірді әзірлетті. 70 түрлі сусын мен 60 түрлі тағамнан алып ішіп отырыңыздар ардақты ағайын. Бұл дастархан барымды көрсетейін деп жайылған дастархан емес. Қызықшылығымды бөлісейін деп жайылған ақ дастархан. Сондықтан да осындай той барша қонақтарға, құдаларға жұмыс болсын дегіміз келеді ардақты ағайын. Әнмен ашқанды жөн санадық. Ендеше құдалар, барша туған туысқандар, қарсы алыңыздар, жүректеріңізді кереметтей әндерімен тербейтін алдарыңызда, Ерболаттай әнші ұлдарыңызда тамаша әнімен ортаға шақырайын. Той құтты болсын жастар, бақытты болсын ардақты ағайын. Бәрекелді той құтты болсын, той құтты болсын, қаздырыз әнде құлақтар әкістен әсемінде болсын. Кешіркенде шағын
Құрметтеріңіз қай деген Ерболат таян жолдарыңызға. Ал ендеше, мінекей торқалы тойымызда думанды кешімізді бастайық. Ендеше, тойымыздың төріне жадырап, біздің жанарынан жалын атқан мың жылдық құдаларымыз төрден орын алды. Ендеше, мінекей құдалар, шаңырағымызға басып келген әрбір қадамдарыңызға Алланың нұры жаусын. Екі жақтың ортасына салынған алтын көпірдің іргетасы мақты болсын. Екі жаққа жорға жүретін, ортада дорба жүретіндей мәңгі жарасқан құда болыңыздар. Жақсы менен жақсы құда болса, арасында жорға жүрет. Жаман менен жаман құда болса, бірінің айтқанына бірі зорға жүрет деген қазақта қанатты сөз бар екен. Ендеше, жүздің түрін білгенше, бірдің есімін біл деп жатады қазақта. Тойымыздың төрінде отқан мың жылдық құдаларымыздың арасынан эстафетаны қолына ұстаған бір құдамыз орнынан тұрып, біздің жұртпен өздеріңізді жалпылама тегіс дүйім жұртқа таныстырып өтсеңіздер, нұр үстіне нұр болады дегіміз келеді. Рахмет. Ал ендеше, құрметті қонақтар, мың жылдық құдаларымен таныс болайық, зейін қойып, баршамыз назарымызды аударайық. Мен нағашы әпкеміз Дәнихан. Жолдасы Несіпбек. Қайным Болат. Шәмшінұр. Дәртәнен. Ол кішамысыны мұны Шолпан. Күлбараш. Қайынсыны. Күлбарашы. Ләзәт. Елмира, Нәтипа, еті өзім жағынан. Құдасы Тұрсынбек, үні Бүрістен, жолдасы Меруен, ақшы келінім Самал, менің подружкам жақын Айгүл, Әсен, ой, Самал қайда? Айтып ба? Әсен, қызым мен. Шопырвала. Болды ма? Көрсіндер ма? Болды. Мен құдағы үйлем. Бәрекелді. Міне, нағыз жаңа құдаларымызбен таныс болып жатырмыз. Көрген кезде құшақ ашып, біз туыспыз, біз мың жылдық құдамыз деп бет сүйістіріп, төс қақсыратындай мәңгі құда болыңыздар. Ал ендеше, өзіміздің жұртымызда, сонау қасиеттіде киелі Қаспан еліндегі біздің бейбітіктер әулетін жалпылама кім таныстырады? Мен таныстырып өтейін енді. Міне, бұл кісілердің ең үлкені мына құдаларымыздың әкесі. Енді атын атай алмаймын, мен қайнатам. Аға, атыңыз айтыңызшы. Атым Зайнұр. Өй, сонда да? Ал енді, бұл кісіден кейін мына кісінің інісі Жұмағы. Сыныгүн мына құдаларымыздың үлкен шешесі бар. Әсем. Міне атын таздыр өте шеттен. Сіздеге міне құдабетарымыздың әкелері отыр, екі әкесі. Жұмабек, Дейханбай келінсі. Сіздеге міне құдабетарымыздың шешесі Алтыншаш. Мына кісі құдабет. Анасы мен нағашым.
Мынасы бақыттың нағашысы екен. Айымның апасы. Ана кісінің үйде тұрады. Дәрдір апа. Түнігі мен әпті. Мына бақыттың нағашылары. Өсін. Жем. Мына кісілеріне нағашылары. Бақыттың жиендері. Өсін, Болат. Таныдың ба? Сен мен әпті құладарыңыздың бауырлары бар. Үлкен бауыры Арыстанбек. Қайда Асан? Сыныбым Асанды нең еді? Ерғали, Болат. Сыныбым Нұрәлі бар. Жанат бар. Қолдар көтерсеңізші. Сыныбым Тарик бар. Сыныбым мен әпті мына құладарыңыздың әкпесі бар. Ек әкпесі болғу жаңылқан деген. Сонын мен мен әқті мен еді. Әке шешем бар, әке шешем таныстырайын. Өзімді. Мен әкем, аты Құрманбай. Шешем аты Макира. Мен өзімді таныстырайын ба? Мен осы үйдің ең үлкен күйеуі басымын. Мына құдаларымыздың шешесі болып келемін. Болды ғой деймін. Мына бақыттың ауысындары бар ғой. Гүлсара. Қайда? Гүлсім қайда? Бар кісілерді таныстыра беріңіз. Иә, бар кісілерді таныстырып қойсын енді. Сүнеге тағы таныстырып. Құдаларымыз мына Ерәлі, құдаларымыз мына Бақыт. Ерәлі ағамыздың бажаларын таныстырып өтсеңіз. Өзіңіз таныстырасыз ба Ерәлі аға? Теңіз. Мен бажаларым игілік қожам бар. Жанында жолдас бар. Айдын бажам. Жолдас Айгүл. Кенжебек бажам. Жолдас Сәуле. Ай, бәрекелді. Бұл қазағым құда бол деп қинайтын, құдаларын құдайындай сыйлайтын. Ендеше, мінекей сыйластығымыз жарасып, бір-бірімізбен табысып жатырмыз, танысып жатырмыз. Ендеше, таныстығымыз арта берсін, таныстығымыз татулық туыстық қолласын деп бір қошемет соғайық жардақтағай. Туған туысқандар, ағайын, бауырлар, әулетіміздің үлкендері. Бүгінгі құдалық тойымыздың сіздер үшін әзірленген ас мәзірде әзір болыпты. Ендеше құрмет қошеметпен ас мәзірін ордаға шақырайын. Ас келеді, асты бастап құдаларға бас келеді азаптағайын. Асқа адамдық берсін, басқа амандық берсін деп құдаларымыздың үлкендерінен асқа әумин деп баталайық. Кім береміз батаны? Екі бала бақытты болсын, санағатары дейік, қолдағаны беріп көп, тек қана жақсылап болсын ауымын. Ауымен, ал астарыңыз дәмді болсын, той-той қаласын, асықпай, саспай, ас мәзірінен алып шығып отырыңыздар анықтағайын. Рахмет. Абыз, мен қорасам.
тойымыздың қонақтары, меймандары алыстан ат терлетіп, жақыннан келген, алыстан келген барша қонақтар. Бүгін тағы естеріңізге сала кетейік, Ерлідай ағамыз Ұлан Асыр қуанышын тойлап жатыр. Бір қызын екеу қылып, ұлды болып жатыр, қызды болып жатыр екі жақ. Ендеше Ералы ағамыздың тәлім тәрбиесін алған, аяулы анамыздың мейіріміне қанған, ұлдарын ұлықты, қыздарын қылықты өсірген бұл әулет текті әулеттің ұрпақтарының бірі. Ендеше сіздер текті елдің әулеттерімен құда болып жатсыздар. Сол Ералыдай ағамыздың және Бақыттай жеңгеміздің алақанына салып әлпештеп өсірген, қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай өсірген аяулы қызымыз, сіздердің болашақ келіндеріңіз, осы әулеттің ұрпағын көбейтетін аяулы келіндеріңізді екі жеңгесімен қазақтың салты бойынша керемет құдалығымыздың төріне қыз көрсету рәсімін бастасақ деген ниетіміз бар. Ендеше аяулы қызымыз, айындай қызды құрмет қошеметпен ортаға шақырайық, Шардақ ағайын. Келіңіздер, жарасқан екі жеңгесімен. Айым ханым, мінекі аяулы қыздарыңыз ұлы ұясынан ұшқалы тұр. Айым, қарындасым, барған жерінде бақыты бол, барған жерінде бағың ашылсын. Сол әулеттің ұрпағын көбейтетін ана келін бол, дана келін бол. Иә, сол әулеттің түтінін түзу түтетін жақсы келіндердің бірі бол, айналайын. Ал ендеше, құдаларымыз сырғасын салып жатыр. Қошемет соғайын, Шардақ ағайын. Мінекі, Ардақты ағайын, осынау біздің күйеу баламыз, Асхаттай күйеу баламыз, біздің аяулы айымдай қызымызға алдыменен көз салып, содан соң барып сөз салып, екеуі ұлы сезімнің арқасында үлкен өмірге қадам басқалы тұр. Сыңғырлатып сырғасын ұстап, мінекі сыңғырлатып сырғасын тағып жатыр. Ендеше, бүгінгі келіндеріңіз құтты болсын десеңіздер, аяғы мақты болсын десеңіздер, тақымы кетпес, жылма-жыл жүкті болсын десеңіздер, бір қошемет соғып қойыңыздар, Ардақтағайын. Келіңіздер, қызымызды сөйледім, Ардақтағай қажан қаттыра, келіңіздер. Рахмет, аялы алақандарыңыздағы шытырлаған шапалақтың мінекей жауабы. Осындай ниеттеріңізге Алла тағалам сансыз бақыт пен шаттықты осы дұрған барлық жамағаттарға шаңырақтарына нәсіп етсін дегіміз келеді, Ардақты ағайын. Бірде жиренше шешен жарияға жарсалып үйленейін деп жатырым деп жатса, жиреншені кегетейін, мұхатайын деген мақсатпен, әй жиренше, менің қызымды аласың ба? Бірақ менің қызым екі көзі көрмейді, екі құлағы естімейді, мұлқау сөйлей алмайды, аяғына жүре алмайды, осындай қызымды аласың ба деп ұсыныс жасаған екен. Сонда жиренше ойланбастан байеке қызымызды алам деп жауап берген екен. Баймен бірге жиренше үйіне еріп барса, байдың қасы көзі қиылған,
құлан шашы, оймақтай, аузы мен қиықтай еріні жарасқан аяулы бойжеткенін байқыған екен. Сонда апай іші күйгендіктен, әй, жиренше, жаңа мен қызымды кекетіп, кемсітіп айтқанымда, сен неге алам деп шешім қабылдадың десе, жиренше шешем былай деп тіл қатқан екен. О, байеке, сіздің қызыңыздың екі көзі көрмейді дегеніңіз, дүниеге қызықпайды дегеніңіз. Екі құлағы естімейді дегеніңіз, өсек аяңдарды тыңдамайды дегеніңіз. Сөйлей алмайды, мұлқау дегеніңіз, екі елдің арасына өсек аяғын тасымайды дегеніңіз. Ал аяғына жүре алмайды дегеніңіз, екі күннің бірінде төркініне қашпайды дегеніңіз деп жауап берген екен. Мінекей ардақты ағайын, бүгін біздің айымдай қызымыздың бойынан дәл осындай жақсы қасиеттер табылатынына біз кәміл сенеміз деп қошемет соғып қояйық ардақты ағайын. Ендеше, осынау барша қонақтардың жұдырықтай жүректерінде алатаудай ақ тілектері жанарларынан байқалып тұр. Ендеше, екі жасқа деген, төрі бастап келген құдаларға деген тамаша ақ тілегін осы әулетіміздің үлкен ақсақалдары, сол кісілерден тамаша ақ тілек пен ақ баталары екі жасқа тартуылса және нәсіп етілсе, сол кісілердің жолын береді, жөнін береді деген пікірдеміз. Ендеше, осы әулеттің қазыналары, қарттары, Қызайбек атамыздың ақ тілегі және Жұмақ ата, Әсиядай апаларымыздың ақ тілегіне құлақ түріп, жастарға бақыт тілеген ақ батасын қабыл алайық. Бәрекелді, немереңізге тамаша ақ тілек болсын. Әулеттер, келген қадамдарың құтты болсын. Бұрынғылар айтады екен, сіздерді біз танымаймыз, біз сізді танымайсыңдар. Бірақ құлай қосты, құлай таластырды, құла болдық. Пайғамбар қосты, дос болдық. Құлайымыз мың жылдық болсын, күйеу түр жылдық болсын. Осы тату тәтті болайық. Ырсалды ынтымақты дейді ғой қазақ, ынтымақты болайық. Ойнап күліп, разы болып қосылып отырса, бір шағым қара шайдың өзі бір тамақ болады құдаларым. Ал енді ұлықтың әкім мың жасадым депті дейді. Мың жасамапты. Әрбір жер жатыма барып бір қонақ болғанда бір жасадым деп қосты. Осының бар бекер сөзіміз. Екі ұларын қолай тілегін берсін. Шаңырағы бейік болсын, босағасы берік болсын. Өсін өсін, көгеріп көктесін. Әй, атпанаттың не сарықты, залымдағы не сарықты бәкей. Адамның адамның әйелдің әйелдің не сарықтысы. Артын елген төлертіқті еді, арасы. Алла тағала әйелді аналыққа жаратты, о әйел болмасымыз қайда көрер. Сол үшін енді мұна баламызың жаңғарағы бейік босағасы берік болып, өсіп өліп, көгеріп, көктеп, өз қатарынан алдыр осын. Енді біздің кішкентайынан баққан баламыз. Бала құсымыз. Алланың бұйрығымен сендерге барып қонып жатыр. Сол енді бала құшарын білмей, құшарымызды қонарын білмей. Сіз боп, біз боп. Сіздің бала, біздің бала, біздің бала, сіздің бала болды, құдай басқасын. Ақылымызды айтайық, тәрбиелайық, тағы қосымша жер болса, тағы қосымша жасындар. Бұл балада тәрбиесіз бала емес, бізде жәбжақсы өшкен ауылымыз қарам. Келінді алдық, қызды ұзаттық. Әнші алла шыққан шыққан жатымызбен жаман болғанымыз жоқ. Осы уақыт кешен. Ал енді мүкәрігінен көп сөйлей береді. Су басынан тұрмайды. Алдың қарпы қайырмен жүрсі, арқалы сөйімен жүрді. Мәселе үлкендер жақсы болса, балалар шаққа бармайды ғой. Үлкендерден қазық, арқан, арқанның қазық мықты болса, балалар қайды. Өрәттейсің. Сол үшінді көп сөйлей бермейін. Мұна, қызыма ақылдана да айтылар, біздің қызымызда тәрбиесіз жерден өскен жоқ. Шешесізді тәрбиесіз жерден қызы. Менен кішке көп сөйледім, шалмен мен балам шатақ болмаса, ол. Ал енді
Al endim bana. Adamda birinci kulağı atarsan. İkinci kulağı kaysa. Hani türüme şükür. Kulağı sana atarsan. Çakçı versiyon kelim, kelim bala. Cemaya versiyon kelim, kelsep bulatın. Kelim bulasın bak, kelsep bulasın bak. Senin koluna verme. Ağabeyim sol. Bırak. Darın boyları. İki yüzyıl olsa yerinde kulağı bulayım. Ай, бәрекелді. Міне, атамыз осынша жасқа келіп ақ батасын тамаша қылып жеткізіп жатыр. Иә, осы келініміздің келесі тағдыры енесіне байланысты деп жатыр. Иә, енесіне байланысты. Жалпы, бұл айымдай қызымыз бұл бақыт деген мектепті бітіріп шығып, сонау Құдағидың керемет университетіне оқуға түсіп отыр. Сол университетті қызылға бітіре ме? Жоқ, көкке бітіре ме? Ол сізге байланысты. Мұғалымына байланысты. Иә, деканына, ректорына байланысты, главный. Сол кісілер. Мына осындағы айтылып жатқан ақ тілектердің бәрі қабыл болсын. Ал енді Жұмақ атамыздан тамаша ақ тілектің кезегін кезекке жалғайық. Ұзақ өмір, зор денсаулық, баянды бақыт, ашық аспан тілеймін. Бақытты болыңыздар. Мына екі жастың тіккен отауының шаңырағы биік болсаңыз биік болсын. Екі жас бір-біріне серік болсын. Екі жас өркенді болсын, өмірді болсын, өмір бақи көңілді болсын. Аспаны ашық, заман тыныш болсын. Отанымыз аман болсын. Бақытты заман болсын. Қарасқан Азия бақайдасыз. Ай, бәрекелді. Келіңіз апа. Ай, бәрекелді. Әсия апа, мынау басыңыздағы ақжаулық кірлемесін. Олайым жасыңыз жүзге келсін. Құдай қалап осы той құтты болып, 4 айдың пенсиясы бірге келсін деп қойшы. Иә, рахмет. Мінекей, ақ тілегін білдірген ақсақалдарымыз аман болсын. Ақжаулықты аналарымыз аман болсын. Осындай қариялар мен ақжаулықты аналардың көзінің тірісінде бағалайық ағайын. Иә, мен қарапайым қарт күйем. Не деген керемет, не біледі мына жұрт, не біледі. Бабалардың бабасы қариялар сирек бара жатқандай көрінеді. Сақалыңнан айналайын қариялар, не айтасың ұрпағыңа арттағалар. Қу өмір ай, не деген бұйым едің, сонда да садақ болып иілемін. Аналардың маңдайынан иіскеп едім, Жұмақтың иісін сездім, сүйіп едім. Қарттарымыз, қазыналарымыз аман болсын деп қошемет соғып қойған атағай. Ендеше, сол асқардаудай әкелеріміздің құрметіне, ақсақалды аталарымыздың, ақжаулықты аналарымыздың құрметіне тамаша әнімізді тарту етеміз. Шын жүректен қабыл алыңыздар. Шер жүрсем сағына, жабылсам сағынадым. Анашым бір өзімсің, сағынарым. Ашан қартаймайды.
ақтаулықты маңдайынан күні жарқыраған аналарымыз, табанының астындағы жұма кілті болған аналарымыз, даналарымыз мәңгі аман болсын. Тойымыздың төрінде, өмірімізің төрінде мәңгі жүре берсін. Аналарымыз аман болсын, қош келдіңіз! Бәрекелді! Өмірде кім қымбат десе, бірінші ана қымбат. Неліктен десе, бірінші өмірдің дәмін сездіретін, жылуын сездіретін, жарық дүниені сыйлайтын. Ол біздің ақ жолдықты аналар деген екен. Ендеше, баршамыздың аналарымыз, баршаларымыздың әжелеріміз, ақ самайлы аналарымыз, өміріміздің өрінде, тойымыздың төрінде мәңгі жүре берсін дегіміз келеді. Аналарымызды қадірлейік, аналарымызды құрметтейік, ардақты ағайындар. Ендігі бір тамаша ақ тілектің кезегі, құдаларымыздың, төл бастап келген құдаларымыздың үлкендерінен ақ тілекті қабыл алсақ деген ниетіміз бар. Ендеше сол құдаларымыздың үлкендері, осы құдаларымыздың нағашы апалары келіп отыр екен. Бижамал апамыз, Марфуға апаларымыз, сол кісілерден тамаша ақ тілек болса, нұр үстіне нұр болар. Сіздердің жастарыңызды, сіздердің жолдарыңызды екі жасқа лайым нәсіп етсін. Ақ тілек өздеріңізден болсын. Құрметті құдағдарымдар, осы екі баланың құрметіне тауасы, жегасы, жандастан келіпкейді. Осы құдағы сіздерді көріп, өзіміз ішпей жемей тойып қалдық. Өзіміздің аналарымыз тәрбиелі көрдім, апаларымыз, балаларымыз сияқты. Біз енді балаларымыздың, күйеулеріміздің нағашысымыз, мамасының әпкесіміз. Не айтамыз? Осы жаңа айтқан құда, жынан артық бата бізден шықпайды, сіздердің жаңа айтқан сөздеріңізді қосыламыз. Қосыламыз жаңа сіздердің айтқандарыңызда. Айтып жатыр ғой, балдар бақытты болсын деп, екі баланың апаның баласы, атаның баласы десіп, өздерінің мамалары, бақалары бар. Екі құда құдағыдан тату болса, балдар да бақытты болар. Жаңа айтылды ғой, сөйтасымен не айтамыз енді? Балдар бақытты болсын. Бәрімізді қуанып, асқатымызды екі ұлып келіндер. Жүрегімізден, қуанғанымыздан жас алып, балдар өсті, біз қартайып барамыз. Енді осы дендері сау болсын. Бірінші байлық ден саулық дейді ғой, екінші байлық ақшаулық дейді. Осы екеу аман болса бәрі болар. Сіздерден осындай тәлім тәрбие көрген айымыз жаман болмайды деп есептеп өте кірдені қуанып отырмыз енді шынын айтып өтіргенде. Сол сияқты бізде балаларымызды, бізде жан жақтан алып жатырмыз ғой, қыздарымыз, келіндерімізді қыздай көреміз. Қызымыз деп есептейміз, балаларымызды ұрсамыз. Мысалы, жолда сұшқайда апармайды, әйелі сигасын өткен сияқ тәрбейді. Осы еш қамашылып болмайды, ол бұл елді жақсы сөздер айтып кетеді ол дейді. Жақсы оны сұқасын,
жақсы болады екі жақтан жаңағы бақыт құдағи менен бойла құдағи асынамай сендер ғой екеуі кездік дағдағы болып жүргенімізді қайтамыз анда болса келеміз екеуі тату болып балаларды бақытты жасаңыз сол ең сол бастандарыңыз ашық болсын осы медек кафеде отырған құда құдағилар құда жер жаттар бәрлеріңіздің шаңырақтарыңызда той болсын иә еш жаманшылық көрмеңіздер аспан ашық болсын денсаулық болсын денсау болса бәрі болады енді жаңағы құдалардың айтқан сөзіне қосылып біз де сол тілекті тілейміз құда құдағидар мына қаратаудың ортасын бойлап кеп батпақтап жан құдағидың ауылына бізде қонақтадық бұл ауылда бұрында әдемі қыз бар дейді қызды күлеп алып кетеміз деп келген құда құдағидар бауырлары әпкелері тілеу тілеп келген жайымыз бар айналайын құдадар сіздердің ауылдарыңызға келіп дәм тартып міне дәм тұзыңды ішіп мына ұлыстың ұлы күні той болып жатыр осы тойымыз тойдан тойға жалғаса берсін деймін екі бала бақытты болсын асқатым үйленді дегенде ет жүрегім теңіздей толқып қуанышым төбім аспанға бір елі жетпей қалды айналайын құдағи жаман жерге келген жоқ балаңыз жаңа құданың бір ауыз сөзі кішкене артықтау болып кетті кешіріңіз құда жаман жерге балаңыз барған жоқ гүләнің көзінің біреуі қарасы болса біреуі ағы ошақтың үш бұтағындай баласы бар балалары бақытты болсын деймін гүля жаман тәрбиеламайды айналайын бақыт тілеймін әрқашан мен өзім шыққан жерім садық еді садығы көп сөйлеп кетеді көп сөйлесе кешіріңдер айналайын балаларым аман болсын күйеу балаларың мың жылдық болсын құдаларың екі жүз мың болсын бізге ұзағынан сүйіндірсін екі баламның босағасы майлы болсын осы жерде көп балалы аналардың жолын берсін деймін ақсақалды аталардың осындай сақал ағарып асқатын сіздер сияқты сексенге тоқсанға келсін деймін сіздердің ақсақалдарың жол болсын қойдарың құтты болсын екі құдағи балдан тәтті тату тәтті қарашайын ойнап күліп іше берсін мінекей аналарымыз тамаша ақ тілек білдіріп жатыр екі құдағи тату тәтті шайларын бөлісіп іше берсін дейді иә ақ тілектеріңіз алланың құлағына шалынсын құрметті аналар апамыздың ақ тілегіне байқап тұрсаңыздар жалпы құда деген мың жылдық деп жатыр ой мына екі кісі замандас болып жатыр екен иә құрметті құдалар мынау құда деген мың жылдық күйеу бала жүз жылдық бірлік болса егер де сонда болар көп жылдық президент деген сегіз жылдық депутат деген бес жылдық әкім белгісіз асаба бір күндік памперс бір түндік деп жатады ал енді сіздердің құлауықтарыңыз мың жылдық мәңгі болсын деп бір қошемет соғып қойыңыздар ендеше осы үлкен апаларымыздың ақ тілегін жалғайтын осында үлкен әпкесі клара жездесі марат және әпкесі дәнехан жездесі несіпбек деп жазыпты ал енді құрметті құда құдалар не айтамыз сен міне екі бала бізді осы ауылға алып келді
Biz sizlerden jaqsı ekenderiniz anaw Sarıözöktön beri çıkkandan keyin men Almaty jaqtan keldim. Bu kişiler Taldıqorol jaqtan kelse. Ana Sarıözöktön tosup aldı öşü jerde. Sizlerden kelindiriniz anaw Rusiyadan kelgendirme bağlı öşü jerde köp adamlar kutup alğandan men uje bul el dürüs el ekenin sözlerden uqqam. Sonunda ben sizlerge rahmet, sonunda kız terbiyeler bizge ötküzüp bergenderiniz için rahmet. Al endi bir jaqqa keletin bolsak bizdin ul jaqsı. Ben öz so jaqqa bargam, sonduktan bile bu jaq jaqsı jaq. Sonduktan da kızlarınız jaman yerge bargan joq. Mınau Gülya degen kudagıylarınızdı endi men bul maqtauga turatın özü sonday jaqsı. Men kıyın jaqsı görem. Bul özü osu 20'dan asqan jaqsında ma? Bıraklardın bağırlarından ayrıldı. Ben sertler yaz kaldım. Yani iki balasını asırap, osunda jaktaya net kızıp, yani askatını ilendirip jatır. Bir jamandığın görsetken yok. Bilmem, bunun altında kalganların iki şiret kiyuge tipetkenlerini de gördük. Bu kızı yani iki balanı asırap, yani osunda jaktaya netkizdi. Yani kuanışına orta, biz güle sağın da etkiler. Sonunda ballar bakıttı olsun. Көтөргөн чаңырактар бийип кеметир, терезе тең, кереге кең болсун. Балдар бакыттуу болсо, баарыбыз бакыттуу болмуз. Жана сиз айткандай, кудалыгыбыз 1000 жылдык болсун, кеу бала 100 жылдык болсун. Балдар бакыттуу болсун. Солар бакыттуу болсо, солардын бактын көрүп бизде мал болуп жүрө берет. Ал куда кудагылар? Кудагыбыздын жолу болсун. Баарыңызга жакшылык тилейм, амансыз. Анасын ой башка жакта, бизге карауга да шамасы келбей жатыр энди. Сотта наман болай. Давай, мине. Ап кеттим. Ал үчүн сабырлыгыңыз. Кызларыңыздын жолу болсун. Бизге кут берекен келсин. Мына дастархан жайган дастархандарыңыз. Өтө жакшылыкка жайылсын. Эки балабыз бакыттуу болсун. Барган жеринде суудай сиңип тастай батсын. Экеу бакыттуу болсо, сонун өзү бизге жақсы қуаныш бақыт сол өзі. Енді мына бәрімізге мына келген құдалығымыз 1000 жылдық болсын, күйеу балаларымыз 100 жылдық болсын, мына апаларымыз жасын бер болсын сіздер сияқты. Ақ тісті ақсақал болып, қария болып сіздер сияқты немере үшін өмір сүрсін. Енді екі балаңыз бақыт болсын. Сіздердің жолдарыңыз. Ал куда кудагыйла мына эки жас семья болуп жатат экен. Бакыттуу болсун. Тек жакшылык тилейм. Ошол бакытка жетүү үчүн ден саулыктары мыкты болуп бакыттуу болсун. Мына бүгүн кастанын сиздердин шаарыңызга келип отурмуз. Бизде тааныштырып отурган эки баламыз биздин Аскат пен Айым. Тилейтиним эки бала бакыттуу болсун, көтөргөн шаңырагы бийик болсун, тек жакшылык болсун эки жакка, жакшылыгын көрсөтсүн. Мине алдыбызда апалар, аталарыбыз көп тилек айтып жатыр. Сол киштердин тилеги Алла Тааланын кулагына чалынсын. Тек жакшылык тилеймин. Бар шаңырагы жакшылык, заманыбыз тыныч болсун. Ар качанда сиздердин шаңырагыңызда осындай мол дастархан тек кубанычка жайыла берсин. Бар шаңырагы тилейбиз. Сол Наурыз кутту болсун дейбиз. Ак тилектериңиз кабыл болсун. Бүгүнкү айтылып жаткан эки жашка деген тиленип жаткан сонунча кереметтей дугалабыздан чыккан ак тилектер кабыл болсун. Энди курметтүү алыстан жакындан келген барша коноктор, ханымдар менен мырзалар. Бул энди кудалык тоюбуздун асабалык тизгинин алып отурган бала кай бала деп аткан боларсыздар. Кан элди мекенинде кара курткасы менен ак жидесин кийип алган, аягы кылдырыктай, мойну жыдырыктай, көйлөгүн чечсе кабыргасы көрүнөтүн мына сирескен сиңирден башка бир дүйрөк буйрмаган ойбей бишарай. Мынау камбыйган карды болмосо да калкыйган кулагы бар. Мынау жаш бала биздин кудалык тоюбузга неге жетип келди демеңиздер агайын. Мынау казак айда деген
ақылды кісіден сұра, кісі рұқсат берсе кішіден сұра деген. Мынау жастығымызға қарамай, ералы атты бастығымызға қарап, ұлылардың төрінде, Кербұлақтың елінде болып жатқан тойларыңызды басқарып беруге. Сонау Шардараның жағасы, Қажымұқанның даласы, Шымкенттің қаласы Ұлы жүздің ұрпағы, туыстаған Төлебидің ұрпағы, құрметті Қаспан елі, Алматы облысы, менің есімім Нұрқасым болады. Орталарыңызда Шымкенттің баласы орын тауып отқанда, бір Сарыбұлақтың, Кербұлақтың ағайыны шапалақ ұратын шығар, а? Алматы, мен шымбала, сен мені әсім болмала, бәрекелді. Ал ендеше, құрметті мың жылдық құдалар, мынау құдалық болғаннан соң біздің салт дәстүріміз өте көп және тамаша салт дәстүрлерімізді насихаттап жатамыз. Ендеше бұл қазақ аттан жығылса да салттан жығылмаған қазақпыз. Құдаларымыз төрімізден ойып тұрып орын алғанда біз жақтың елі сонша малдың басын кесіп төстеріндегі майы мен етін сылып алып біздің құдаларымыздың алдына тарту болып жатады. Ендеше құдалығымыздың тамаша сәті төз қақтарды сіздерді құрмет қошеметтеріңізбен құдалардың алдына ұсынсақ деген ниетіңіз бар. Ал жеңгелеріміз қайдасы? Келіңіздер! Құдалар, алдарыңызға келген алдымызға келген мінекей дәмсізден алып ішіп отырыңыздар. Төс қақтарды қабыл алыңыздар. Жеңгелер, ендеше сіздердің осы келін қылым алтындай айым атты қызыңыздың бір топ нағашылар қауымы келіп отыр. Есімдерін атап ақ тілекті сол кісілерден қабыл алайық деп жөн санадық. Жұмабек атадан және Диханбай ата, Алтыншаш анамыз отыр. Және де жазирадай апаларымыздан тамаша-тамаша ақ тілекті қабыл алайық. Ассалаумағалейкум, құрметті қадірменді құдалар, өзің шыққан төрге болып құтты болсын. Бүгін міне керемет той болатып, менен жаңа өзімізді қысқаша танысып кетейін. Жаңа бақ құдағиларым, кіші әкесімін. Менен екі жас үлкен болатын ағайым қайтыс болып кетті. Одан кейін мына отырған менің биқашым. Үлкен ағайымыз танысып қойды, осы қайтыс болып кетті. Жаңағы жеңгем жанымда отырған жаңағы жұмайықтың. Біз өзі төрт ағайынды, ол бір қыз бес ағайындымыз. Анам әкпеміздің 86-ға келді, осы бар өсіп өнген шаңырақпыз. Мен өзім Алматы жақта тұрамын, осы жаңа келдім. Ал енді жаңа мына құда керемет сөз айтты. Сіздің кешіріңіз, жаңа құданың бір сөзіне көңілім толмай қалды дедіңіз ғой. Әрине жаңа асабамыз өте керемет айтты, жақсы тілектерін. Бұны неге айтты дейсіз? Ол кісі жаңағы өзінің кішкентайымын балапанын өсіріп көзінің алдында сол енді бір жақсы болса екен. Сіздердің сондай бір керемет шапағат сіздерге керектеп отырмыз ғой. Сол енді көңіліне келтірмей сөз болсын деген сөз айтқан шығар ма құдам? Сіз кешіріңіз. Міне енді не айтамыз? Мына екі баламыз бақытты болсын. Бүтірген шаңырақтары биік, қосалалары берік, керегелері кең. Мына еліміздің өзіміздегі енді ел болып отырған еліміздің соңындай бір керемет ұлы қызы болсын. Солардың қуанышына тоймайық. Сіздер де аман болыңыздар, біз де аман болайық. Ең жақсы сізбен бір сыйласса, екі баламыз тату тәтті өмір сұрайды. Айналайын.
Мен де көрсөй өкмөт тумайдым, өз мен де сөйлөсөн токтобайм мен. Азият Айнабай, барлыктарыңызга, бастарыңызга амандык, деңгериңизге саулык. Мына жыл басы келип отурган жаңа жылыбыз, Наурызыбыз берекебиз кутту болсун. Барлык жан ыяга, сен ыяга көп береке, бирлик, тирлик болсун. Балдарыңыз бакытты болсун, мен сөзүмө жеңдим. Кышып отурасыңдар. Асқаттың маңдайында жанған екен, өте өнегелі, өте тәрбиелі қызым, оқуын бітіріп, ата-анасына жемісін жегізіп, міне өзінің жолымен тұрмысқа кетіп баратып құтты болсын. Құдалықтарыңыз 1000 жылдық болсын, күйеу баламыз 100 жылдық болсын, ауыз бірлікпен бақыт болсын ортада. Сол үшін алып қойыңыздар. Ал енді міне келіп отырған құдалар, қадамдарыңыз құтты болсын, шыққан түрлеріңіз құтты болсын. Зайбек атамыздың үйінде, құдамыздың үйінде жақсы үлкен той болып жатыр мінекей. Баласының мен келінінің қызын ұзартып, сіздерге қыз беріп жатырмыз. Алған келіндеріңіз құтты болсын, бізге күйеу бала құтты болсын деп айтайық. Екі бала бақытты болса, жаңағы бақытпенен кім үлгілі, олар да бақытты болады. Жаңа біздің күйеу баламыз ералы дейміз, бірақ ералы емес, ершоқ деп жүрді бәріміз. Қой енді ақыда келгенде айтпаңдар дейді ғой, сол айтқандай ералымыз енді қызымды ұзатып жатыр. Оған енді бір кәдімгідей не болып тұрған шығар, маған ертеңгісін айтып жатырмыз ғой, әй осы ералы ғой деймін, жаңбырдың жауып тұрғанына қарағанда деп жатырмыз ғой, қимай жүрген шығар қызым деп. Осы айтамаушы едім, айтып жатырмын енді. Балалар бақытты болсын, шыққан төрлеріңіз құтты болсын, келген қадамдарыңыз құтты болсын, денсаулық, ауыз бірлік болсын, басқа не керек? Екі бала жақсы болса, бәріміз де жақсымыз. Ау деп қойдың? Ау деп қойдың? Дөй қойдың. Бәрі қысқарып қалды, болмай қысқарған жолында. Аталған нағашыларға ұмыс өледі ма? Бәрекелді. Нағашыларға бір қошемет салып қойыңыздар, жолдар тағайшы. Рахмет. Ал ендеше, құрметті құдалар. Нау енді естеріңізге сала кетейік. Сіздер жалпы Күреңбел өңірі жер жәннаты Жетісудың ішіндегі Кербұлақтай жердегі тамаша қаспандай ауылымен құда болып отырсыз. Өткенде бір тамаша бір қызық оқиға болды менде. Мынау Алматы қаласында тамаша бір тойды шауып басқарып жатсам, ортаға шығып бір ағам айтып жатыр. Тамада тойды жақсы басқарады екенсің. Келесі тойың қай жерде болады деді маған. Мен мақтанып тұрып, жер жәннаты Жетісу, оның ішіндегі Қаспан деген ауылда той басқарам деп мақтанып айттым мына ағама. Сөйтсем ағам былай дейді маған, сен Қаспанға бірінші рет бара жатсың ба дейді. Сосын мен иә бірінші рет бара жатырмын дедім. Сөйтсем ағам былай дейді маған, Қаспанға бару не стоит деп қояды. Неге дедім? Сөйтсем Қаспанда дейді, шаңғы топырақтан басқа еш нәрсе жоқ дейді маған. Сосын мен айттым, аға дедім, разговор жоқ, жалпы Кербұлақта шаңғы топырақ бар дедім. Сол шаңды жұтқан адамның маңдайында бағы бар дедім. Себебі қарасаңыздар, Күреңбелдің даласында, Кербұлақтың даласында арпа менен дәні бар дедім. Тауларына қарасаң, шыңдарында қары бар дедім. Жандары жайсаң, жаны бар дедім. Қора толған малы бар дедім. Ауылына қарап тұрсаң, Шоқан Уәлихановтың мұражайы тағы бар дедім. Нұрғиса Нүсіпжановтың, Балғынбек Имашевтардың әні бар дедім.
Жігіттерінің бойында жолбарыстың жалы бар дедім. Қыздарының бойында иманы мен ары бар дедім. Көп сөйлемей ағатай қаспанның топырағын бетіңе жағып ал дедім. Енді дәл бейтім айтқан жоқпын енді. Мен қайтпайда танымайтын адам ғой. Жалпы сіздерге айтқым келгені, осы Сарыөзек туралы, Кербұлақ туралы біреу осындай жаман сөз айтса, сіздер үшін мен де бір ұлдарыңыздың жауап беретіндерін бар екендеріңізді біліп жүріңіздер дегіміз келеді. Жасай берсін Кербұлақ! Кербұлағым жайна, сенгі өлке қайда, арта берсін берекен елі. Ендеше, нартулғалы нағашылардың ақ тілегінен кейін екі жасқа деген тамаша әсем әнімізді тарту еткенде жөн санадық. Ендеше, Ерболатты әншілдарыңызды тамаша әнмен қарсы алыңызды. Қайырлысы болсын! Бәрі күні тойғыт болсын, той қайғыласын, екі жас бақты болсын, көңдір батырмыздар!
көрсеттіңіздер. Кәнеке, құда-құдағилар, баршаларыңыз арқыздарғанға қарай жақындаңыздар. Сіздер жаңа құда болып көрден орын алып жатсыр. Ендеше, бұл бейбітіктер әулетінің баяғдан бұрыннан келе жатқан сары сүйек, яғни генерал құдалары тойымыздың төрінде отыр. Ендеше, сол кісілерде бір ақ тілек болсын. Құрманбай ата және Макирадай анамыз Нұрсәуле Ақсан атты біздің құда-құдағиларымыздан тамаша ақ тілек болсын. Қайдасыздар? Әлем құрметті құрған жәрдіптер, ал бұрын мен атамыз қазақ айтқан үйі басқаны мақтан қоса, тақтас қосқан құлай қоса деп мені құлай қос, құда болдық, пайғамбар қос, дос болдық дегенде білеңді жақын болып, ағайын түс сияқты болып ойнап күліп отырмыз. Осы енді қуанышымыз әрі қарай жалғаса берсін. Құдалықтарыңыз мыңдықтық болсын. Барған жерінде барлай бар, суда ішінсіндер, соның сол сияқты болсын. Орыс қалаларда сіздерге де барлай бар, суда ішінсін. Дендеріңіз сау болсын, аспандарыңыз ашық болсын. Заманымыз тыныш болсын. Арқашанда осындай кең дастарханда ойнап күліп жақсылық қуанышпен басымыз қосыла берсін. Мен енді өзімді таныстырмадым, бірақ енді жаңа қытайда құданың туған құдасымын. Жаңа әлде сөз берілген бала менің балам ғой. Сол баланың жолдасы Нұрсының қызы. Қазір енді ол баладан қазір көбіресін отырмыз. Қазір жақсы бәрі сыйлап тұрады, олар сол үкімдердің жолын берсін, біздің дәрісімізді берсін. Бізде дана мына жаман шал болсақ та жолымыз үлкен, талай жегдеп жүректеріміз бар дегендей, осы қақпаның әрбір атасыменен бастай құдамын деп айтуға болады. Сол үшінде сол балаларды сіздер де сол біздің жолымызды берсін. Тағы балаларыңыз болса, үйлері осындай кең дастарханда құдай жекет болып қуанышқа бөліне беріңіздер. Арқашымдар да аман болып, заманымыз тыныш болса, сол екі бала қызықтарын көрсете берсіздер. Сенің қадап құдап үстіне көп түрелерді қалды. Көкірімді сайрапты ғой. Мәңді үсіздің түріп қалғым. Еңіз бар еді шалды. Түрт бөктеді. Сені екі бала бақытты болсын дәрінен десі бауырладың ауыз бүлдірі тұмағы ғой атанаға. Жаңа айтып отыр, жаман жерге баған жетіп отыр, жақсы өскен ауылды кешілдерді сіздерді көріп бағалап отырмыз ішімізде. Бүгінгісілерде өскен ауыл бала шағасының барлығы ауыз бірліктің күнақты. Сол біз құда болғанда 30 жылдан асып кетті, сенде көргенде осы бір қақпаның шұңқырындаймыз. Осы ауылда тұрамыз. Біз ана балаларымыздың бәрі жақсы сыйласында. Сол біздің жолымызды берсін, көп сөз айтыңыз енді. Бақытты болсын. Ай, бәрекелді. Аналарымыздың, үлкен құда-құдағиларымыздың ақ тілегі қабыл болсын. Нұрсәуле Ақсан атты біздің тамаша ақ тілек болсын сіздерден. Сенің тойларыңыз тойға болсын, құдаша бақытты болсын. Осы тойына демеу беріп жүрген, өздерінің ағалық әпкелік көмектерін аямай өз үлестерін қосып жүрген осында Ералыдай ағамыздың әпкешеселері және бауырлары келіп отыр. Серікбай аға және Бұлбұл кәде, Жаңылхан Ермек Қуаныш,
Және де Асан Гүлзара деп жазыпты. Құрметті құдалар, сіздердің аяулы айымдай келіндеріңіздің кіндік әке анасы Асан Гүлзара есімді бұл кісілер. Сол кісілерден тамаша ақ тілек болсын. Қайдасыздар, Серікбай аға қайдасыз? Бұл жеңге, тойларыңыз құтты болсын. Жасқа деген, құдаларға деген ақ тілектеріңіз болсын. Ал құрметті туған туысқандар, құдалар ақ тілекке құлақ түрейік. Ал құрметті құдалар, енді мына біріншіден сіздердің төрде отырған орындарыңыз құтты болсын. Екіншіден енді мына қызымыз іздейміз бүгін айымды. Тек оны бір балғыз не алып көрмейтін кішкентай кезде қызым деп. Сол қызымыз енді сіздерге бақытты болсын, бақыт әкелсін, әрдайым жақсылықтағаны кездесейік. Ой, екі жақта тілейтін өзі, ұлдары оншақты, қыздарым оншақты болсын. Сол үшін енді алдындағы тағымызды алып қойыңыздар. Ал құрметті құдаш құдағилар, келген қадамдарыңыз құтты болсын. Бүгін енді мына бауырым, інім Ерәлі мен бақыт келдім. Аялап өсірген қыздарын сіздердің алақандарыңызға қондырайын деп отыр. Барған жағында бағы ашылсын, сіздерді де бақытты болсын. Біздерді де екі жаққа тек қана жақсылығын көрсетсін, екі баламыз бақытты болсын. Қол ұстаған қолдары мәңгілікке ұстасын, аққу мен қаздай жұптарын жазбай, жақсы өнегелі бір әйбәт жақсы келін бала болсын. Сіздердің балаларыңыз бізге жақсы ұл болсын. Әр қашанда тек қана жақсылығын көрсетсін екі жаққа бірдей. Ен бәрлеріңіздің үйлеріңізде осындай той бола берсін. Сол үшін мен ақтаймын. Ал құрметті құда жүрек жастарына келіп жатқан қадамдарыңызға нұр жаусын. Сіздерді енді сіз біздеп сыйласып, туыс болып жүре берейік. Налып жатқан келіндеріңіз құтты болсын. Сіздерге бақ береке алып келсін өзіммен бірге. Сіздерге жаңағындай судай сынып, тастай бақсын, қыздарыңыздай болсын. Енді мінекей, не деймін айым қызымыз енді. Ерәлі бауырым, бақыт келіні мен аялап өсірген. Айым қызымыз енді қанаты қатайып, жар болар жасқа жетіп, бүгін мінекей өзінің алтын ұясынан ұшып бара жатыр. Барған жерде баға ашылсын. Екі балам бақытты болсын. Сіңлімнің әрдайым көзінен күлкі кетпесін. Енді екі бала бақытты болып, өмір жастар ұзақ болып, екеуі жақсы болып қол ұстасып жүре берсе, әрине менің бауырым мен келінім бақытты. Менің бауырым мен келінім бақытты болып, бала шағасының қызығын көріп жүрсе, оның әпкесі мен де бақыттымын. Сол үшін енді бізді бағымыздан айырмасын Алла Тағалам. Аман болыңыздар, сыйласымыз. Құдалықтарымыз 1 жылдық болсын, 100 жылдық болсын, өстіп сыйласып жүре берейік. Ал енді құда құдағи кейін қадамдарына нұр жаусын. Екі жас бақытты болсын, төртілген шақтар биік болып, босағалары берік болсын. Татын тәтті болып, екі ортадан шапқан жүре берсін, бәрі жақсылық болсын. Құдалар, көрге шыққан төрлеріңіз құтты болсын. Не айтам енді, айым қызбен сіздердің балаларыңыз бақытты болсын біздің қызбен. Заманымыз тыныш болсын, соғыс болмасын. Жоқ деген дастарқанымыз осындай кең болсын. Әрқашан тойда басымызды қосып, ойнап күліп сіз біз деп сыйласып, ортада алтын көпір жалғаса берсін. Не айтам енді сіздерге? Бақытты болсын деп жаз. Бәрекелді, бауырлардың, туыстардың, әпкелердің ақ тілегі қабыл болсын. Бір қошемет соғып қояйық Ардақ ағай. Тамаша, ал ендеше, мінекей ақ тілекті айтып жатырмыз. Жастарға деген жақсы-жақсы сөздерімізді, жақсы-жақсы ойымызды жеткізіп жатырмыз. Десек те, дәл осы жерде үзіліс жасап, асқа әумин деп тұрып, бір ой жазып, бой жазып алсақ, нұр үстіне нұр болады деген ойымыз бар. Нау енді жеңгелер қауымы, құда-құдағилар қауымы, қоржын ашу рәсіміне кіріссеңіздер, ағаларымыз сыртқа шығып таза ауамен сергіп қайтса, содан кейін барымыз осы жерге басымыз қосып, шам тамаша бимен жалғастыратын боламыз. Ал ендіше, құдаларымыздан әумен деп, асқа қайыруға әумен алайық, кәнеке. Ақұдайым оңласын, Қыдыр бабам қолдасын, айдан аман болып жылдан есе болғы еш жамашылық болмасын.
Екі бала бақытты болсын, елдері сау болсын, осы отырған құдағыларының бәрінде жақсы той болсын, аспандарың ашық болсын. Осындай ылғи тойға жақсылыққа кездесейік, еш жаманшылық көрмейік. Ай, бәрекелді! Енді дастархан басында айталмай қалған әңгімелеріңізді осы үзілісте баршаларыңыз айтып, ойларыңызды жеткізіп алыңыздар. Екінші ақ дастарханда барлығымыз асабаға үңіліп, тыңдап отыратындай сәтке келейік. Ал ендеше келіңіздер, ортаға көңілдірек билеп-билеп баршаларымыз дастарханнан тұрайық кәнекейік. Ана жоқ, бұл тақтар болсын. Бүгін елімізді, бүгін елімізді. Ескі,
Енді қалғанын тастайын, бұлай санап аласыздар мына. Бір қасын шолды. Екі қасын шолды. Алтау сана енді, Алтан Come on.
Ушундай бастарыңызды агдастарганан табай кардаштагай. Келиңиздер. Асыкпайык, сасыпайык, торкалы тоюбуздун экинчи агдастарганын баштайбыз. Келиңиздер, аталар, карыялар, жеңгелер, аналар, баршаларыңыз келиңиздер. Рахмет. Ал ардактагайын. Мынекей торкалы тоюбуздун экинчи агдастарганы да азыр болупту. Баршаларыңыз кош келипсиздер тагы да. Кудалардын төрдөн орун алган мертебелери Кудай каласа бийик болсун, мәңгі болсын, үстөн болсун деген келеди. Осы экинчи ак дастарханынын алгашкы тамаша ак тилегинен бастаганды жөн көрдүк. Кудагыйбыз бастаган Шолпан, кайынсиңлиси Күлбараш, Күлбаршын, Елмира, Латипа, Ләззат атты биздин кудашаларыбыз, кудагыйларыбызды кошеметпен ак тилекке. Шамшынар, адамыз қайда екен? Келіңіз. Сен жүрегім, жүрегіме қараймыз. Бәрекелді. Рахмет, рахмет. Құдағиымыздың абысындары, қайын сіңілілері. Той құтты болсын. Келіндеріңіздің аяғы, мінекей қойшының аяғынан, келіннің таяғынан деген, келіннің аяғы мықты болсын, мінекей алтын құрсақты өздеріңіздей ана болсын. Ал ендеше ақ тілекті өздеріңіз ақтарыңыздар. Келіңіздер. Жақсы күні, құда болып ауылдарыңызға келіп жатқан жайымыз бар. Балаларымыз бақытты болсын. Сіздердің дәрігерлеріңізге рахмет. Дастарқан әміз осылай жақсыға жайылып, тойымыз той қаласын. Ал енді құрметті құда құдағайлар, мына екі жас баламыз бақытты болсын, мына көтеріп жатқан шаңырақтары биік болсын, екі жаққа тең болсын. Осылай әрқашан мол дастарқан, тек қана қуанышқа жайыла берсін. Ал құрметті құда құдағайлар, мына екі баланың бақытты болсын. Дендері сау болсын, аспандары ашық болып, екі жаққа мейірімді болсын, тек жақсылығын көрсетсін, махаббаттары баянды мәңгілік болсын. Асқа дайын бақытты болыңдар, көтерген босағалар мен шаңырақтарым бейіп болсын, екі жаққа мейірімді қайырымды болыңдар, бақытты болыңдар. Құрметті құдағайлар, балаларымыз бақытты болсын, дендері сау болсын, жүгіміз үзілмесін, кең болсын, тең болсын, тек қана жақсылық нұр жаусын. Бақытты болсын балалар. Қайын сіңілілерің ақ тілегі қабыл болсын. Билеп билеп ақтастарға жайғасайық. Рахмет, ардақты ағайын, мінекей, осы екі жасымыз болмаса, біз осындай тойға келермедік. Асқаттай күйеу баламызды, және де аяулы қызымыз, бүгін айымдай қызымыз екеуі керемет шаңырақ көтеріп жатыр. Ендеше, жастарды, бүгін шаңырақ көтеріп атқан жастарды, жақсы көретіндер, оң қолын бейікке көтерсін шығарғи, оң қолын. Жақсы көретіндер, екі жасты жақсы көретіндер, оң қолын бейікке көтерсін. Ал енді бақыт тілейтіндер ашып жұмайық қолда. Ашып жұмайық, бір, екі, бір, екі, бір, екі. Тез-тез ашып жұмайық, бақыт тілейтіндер. Друзья, это была репетиция на казахский блюдо Вешбарма. Встречайте, перед вами казахский национальный блюдо Вешбарма. Жетсудың жемін жеген, Самарқанның шөбін жеген, Атыраудың арпасын жеген, Ақтөбенің аршасын жеген, Көкшетаудың шыршасын жеген, Тоңызбен бірге жайылмаған, етінде бірде бір бидаймен жойылмаған, ешбір қонақтың алдына қойылмаған, сіздердің алдарыңызға жылқының етін тарту етеміз. Дамы и господа, это не завтрак, это не обед, это хороший ужин казахский ет. Вы не подумайте, что это китайский бешпакет. Это натуре казахский ед. Это ед купил сам
Ералы дед. Апашки, приготовьте свой пакет. Он из Архангельском или Салвакет. Это казахский ед. А почему шапалак нет? Казахстан без форма! Ал кулаларымыздан әумин деп, басқа, асқа баталай, әумин! Асың, асың, асыңа, бақыт қорықсын басыңа, там езгілі аққанда қырыл қонсын бақыт қасыңа, там езгілі аққанда қырыл келсін қасыңа, жасақанға, жасақан мол болсын, денсаулық зор болсын, қайда жүрсің алдыңда бақыт алды, жасалған жол болсын. Әумин, ай, бәрекелді! Ал құдаларымыздың алдына қазақтың сүйіп жейтін, бес саусағы күйіп жейтін, бес бармақ тамағында бөлеміз. Ал, мінекей, қазақтың ұлттық тамағы ет алдарымызға келіп жатыр, құрметті құдалар. Ал, ішіп отырыңыздар. Мына бірде үш апамыз үйінің алдына шығып, әңгімені жіберіп отыр дейді. Сөйтсе бір апамыз орнынан тұрып, ай кемпірлер, менің шалым шалай. Сенесіңдер ма, сенбейсіңдер ма, жалғыз өзі бір қойдың етін жеп қояды деген ғой апамыз. Сөйтсе екінші апамыз орнынан тұрып, ай кемпір, сенің шалың шал ма? Вот менің шалым шал. Жалғыз өзі екі қойдың етін жеп қояды деген ғой. Сөйтсе үшінші апамыз орнынан тұрып айтады дейді, ай кемпірлер, сендердің шалдарың шал ма? Вот менің шалым шал. Жалғыз өзі бір сап қозының қойын жеп қойған деп айтады дейді. Сол айтпақшы ардақты ағайын, мінекей алдарыңызға келген тамақтан, астан алып ішіп отырыңыздар. Ендеше ыстық астың үстінде кереметтей әсем әуенге кезектің тізгінін бергенді жөн көрдік. Ал енді ардақты ағайын, қазір осындай торқалы тойымен мақтанатын заманға жетіпсіз. Жалпы қазақтың шаңырағына сәби келгеннен бастап қазақ кесе береді екен. Кесе
кезде береді екен. Сәби өмірге келген күні сәбиді қай жерін кеземіз? Ашуын дейді. Күндігін! Күндігін кесеміз. Міне, ағамыз біледі, дәстүрді біледі, қазақтың салтын біледі. Бірінші сәбидің күндігін кезе дегенбіз. Сосын 40 күн өткеннен кейін сәбидің қай жерін кесеміз? Тырнағын, шашын кесеміз. Міне, одан қала берді. Сәбиіміз тәй-тәй басып өмірге жүрген кезде қай жерін кесеміз? Сауын кесеміз. Әсіресе ол балдар өмірге келгенде пайғамбардың сүндеті бойынша хочет, не хочет, ең главный жерін кесе дегенбіз. Ақчуын деп қояды. Иә, осылай кесіп-кесіп келеді екенбіз, ағына кесетін нәрсе таппай қалады екенбіз. Сосын барып қияды екенбіз. Несін қиямыз? Некесін қиямыз. Міне, бүгін екі жасымыздың Құдай тағалам жарастырып, бір тоғызға арнаға тоғыстырып, кереметтей тойымыздың төрінде екеуісінің неке тойын тойлап жатқан ағайын жағдайымыз бар. Иә, қазағымды осындай мерекелі, берекелі тойдан Алла тағалам айырмасын. Нау енді қарап тұрсаңыздар, әр мемлекеттің өзінің мақтанатын жайы бар екен. Көршілес жатқан Қытай қорғанымен мақтанады. Россия орманымен мақтанады. Швейцария сұлулығымен мақтанады. Америка долларымен мақтанады. Германия түзу жолдарымен мақтанады. Грузия виносымен, ал Индия киносымен мақтанады деген ағай. Олардың бәрі мақтанудың қазаққа не екенін біледі екен, қазақта дым жоқ деп күледі екен. Мақтанатын жайттың барын жиып келгенде қазақ елі бізде екен ғой ағай. Мен айтып отырайын, Қытайды асыраған күріш Қызыл Орданың даласында жатыр. Американы асыраған мұнай Атыраудың қаласында жатыр. Әлемдегі ең түзу жол Сарыөзек пен Алматының арасында жатыр. Әлемдегі ең мықты сұлу жер Көкшетаудағы Бурабайдың жағасында жатыр. Әлемдегі ең мықты сусын Грузияның виносы емес, әлемдегі ең мықты сусын қазақтың қымыз сабырған сабасында жатыр. Қазақтың қара шайының шамасында жатыр. Ал енді мынау Индияның құдайымыз деп табынатын сиырлары осы ералыдай құдаларымыздың қорасында жатыр деп бір қошемет соғып қойыңыздар. Бәрекелді, сөйлейге сөйлей берейін, дермен қарай келейін. Швейцарияда біздікі құрақылымдай күйеу боламыз, ақшаларын басқан жер деп қойыңдар. Құлақты түрсең ағайын, айтатын сөзім тағы бар. Мен қазақпын танымал, қазақпыз деп бөлінбей біздерге берген бағы бар. Кризис келді деп жатыр, бәлкім бұл сөзің де жаны бар. Қазаққа қақой кризис? Қорасында малы бар, дастарқанда наны бар. Нұрын төккен Алласы, Нұрсұлтандай ханы бар. Ендігі менің тілегім, деп тойдан ғана шаршай, қалғаның бізде бәрі бар! Ал ендеше құрметті ағайым, осындағы біздің той иелерінің тағы да әпкежезде және бауырлары осы тойымыздың төрінде отыр. Аттарын атап, сол кісілерді асабаның алдына шақырып, тамаша ақ тілекті қабыл алайық. Гүлжан, Еркін, Гүлсім, Болат, Гүлсім, Нұрәлі, Айгүлдей біздің әпкелеріміз. Жездерлеріміз, бауырларымызда. Құрмет қошемет пен асабаның алдына ақ тілекке шақырайық. Оп! Шоп! Екі жас бақытты болсын, денсаулықтар зор болсын. Әр қашан өр алдында жастықтан шыға берсін. Екі жас бақытты болсын. Әлі құрметті құдағайлар, келген қадамдарыңызға нұр жаусын, дендеріңіз сау болсын. Осындай дастарқанда ойнап күле беріңіздер. Мына екі баламыз бақытты болсын, өмір бақи қол ұстасып өтсін, бақытты болсын.
Екі жаққа бірдей жақсылықтарын көрсете берсін. Сіздер аман болыңыздар, аналар, балаларыңыз бақытты болсын. Алтын көпір болсын, тек қаласын жақсылықта, әмбейін әсіресі. Келген қадамдар бұл жаусын енді, қойға қойыласа берсін. Ал, құрметті құда құдағылар, мен бүгін бір-бірімізді танып, танысып, алтын көпір салып отырмыз Талдықорған мен Қаспаның ортасында. На екі деген баламыз бақытты болсын, денелері сау болсын. Осы екі бала болмаса, біз сізді танымайтынбыз, сіз бізді танымас едіңіз. Сол үшін үлкен бақытты болсын, шаңырақтары биік босаға кең болсын. Үлкен кісілердің сөзіне қосыламын, тек жақсылық болсын. Наурызымыз құтты болсын! Болды? Ай, бәрекелді! Келісіп пішкен тон келде болмайды деген. Осы ақтілегін мінекей сырттай, іштей айтылатқан ақтілектер қабыл болсын. Той құтты болсын деп қошемет соғып қояйық мінекей. Үсті-үсті ақырын бұл толқынды, дүниенің түбіне жетпеген ешкім, ойна күліп жүргенге айтшын деші. Бәрекелді, ал ендеше, құдалығымыздың тамаша рәсімі. Ол қандай рәсім? Кім айтады? Ал енді мен бұлай жайдайын сіздерге. Білмесеңіздер, біліп алыңыздар. Нау енді алдарыңызға келіп жатқан ол бесплатный тамақ. Ал енді платный тамағымыз құдалардың алдына құйрық бауыр асасайық, мәңгі құда болып жасасайық деп жеңгелерімізді әндетіп құйрық бауырмен шақырайық ағарлықта ағайын. Келіңіздер. Кірмей шыққан құдаларымызға қошемет көрсетейік. Құда мың жылды, құданы құдайын қосады демек. Қадамдарыңыз құтты болсын. Құда құда кесеміз, күріп бауыр жесеміз, күріп бауыр жемесеміз. Сәті құйрық бауыр асастық. Ендеше біз тойымыздың төрінде жарқырап шалқып тасып отқан біздің құдамыз Болат құданы және алтындай құдағиымыз Кулядай құдағиды асаманың алаңына билеп-билеп көңілді қошеметпен ортаға шақырайық.
бір жағадан бас шығарып, бір жеңнен жең шығарып, осындай керемет торқалы тойдың басты-басты себепкерлері алтындай басты құдаларымыз бен алтындай-алтындай құдағиларымыз. Ендіше, бүгінгі қуаныштарыңыз құтты болсын. Сіздерге келіндеріңіз құтты болсын. Бізге ұлымыз құтты болсын. Ал ендіше, ақ тілекті өздеріңізден болсын. Ендіше, нау енді біз той беріп жатырмыз, тойдың иесі бұл кісілерден бастамай, қонақ болып тұрған сіздерден бастайық. Керек тең боп. Тек қана жақсылық тең. Бәрі жақсы болсын. Мен айтып қойсын сөздерге бәрін қосылам. Мүмкін де қатталайын деп жатырмын. Тек қана қуаныш болсын. Арқасында қоямыз тойға болса бер. Құрметті құдағыларымыз, бүгінгі Алланың қалауымен пайғамбардың үстіндегімен дейді сіздердің ауылға құда болып келіп жатырмыз енді. Енді құдалығымыз бірінші мың жылдық болсын. Енді күйеу балаларымыз сіздерге 100 жылдық болсын. Екі жаққа да мейірімді қайырымды болсын. Екеуі бақытты болсын. Енді тек қана жақсылықта, қуанышта өстіп бірге жүре берейік енді. Қошемет бар ма құда құдағиымызға? Ай, бәрекелді. Ал ендеше, мінекей алтындай алтындай қыздарын қимай салдымыз бен, дәстүріміз бен, қазақ аттан жығылса да салттан жығылмаған деген үрдісті ұстаным қылған біздің ағамыз, Ералыдай ағамыз, бүгін қызын ақ төсеп алтын ұясынан үлкен қонысына, шаңырағына құт келін бол, сол елге сіңіп, жұп келін бол деген ниетпен шығарып салып жатыр. Ендеше әкелік ақ тілегін тыңдайық. Құрметті құдағылар, түрлеріңіз құтты болсын. Не дейміз енді? Қызыңыз барған жерде бақытты болсын, бағы ашылсын. Сіздерге бір үлгілі келін боп, сіздер сыйлап. Көтерген шаңырақтар биік болсын, босағалар берік болсын. Тек жақсылық болсын, той-той қаласын. Бәрекелді, Ералыдай ағамыздың енді қуаныштан бүгін жүрегі жарылға ұлтыр. Алып үшіп тұрған үліпілдеп деп тұрған жүректегі ақ тілекті енді қобалжып жетпей қалған жерін іште қалып мінекей осындай жанарынан байқауымызға болады. Ал ендеше құрметті ағайын, бұл дүниеде батырларды кім туған? Ана туған. Ал сіздердің аяулы қыздарыңызды, келіндеріңізді кім туған? Бақыттай қымбатты ана туған. Келіңізші. Анашым, кеңдігің өлшенбейді даламенен, атыңнан айналайын ана деген. Арман етіп әлдейді асқақ кеуден, арман етіп орын бердің баттап түрден. Еңбегіңіз нышан теңіз асылана, құрсағыңда тоғыз ай сақтап келген. Ешбір ана оңай ұл тапқан емес, біз шығармыз жарған жаққан елеміз. Толғаққа да шыдадың, тек біз үшін ал толғақтан әкедерін татқан емес. Шүгір деп сіз перзенті берген хаққа мәз болып сіз айымдай қызыңыз емген шақта. Аналық елжіреп ержүрегіңіз елжірепті қызыңыз бұл өмірге келген шақта. Құрметті ағайын, бұл қуанышта жеткізу, бұл қуанышта бөлісіп осындай ағайынмен көрісіп отқан мінекей анамыздың, алтындай құдағиларыңыздың тамаша ақ тілегіне назар аударайық. Ал енді, құрметті құдағылар, шыққан түрлеріңіз құтты болсын. Әрқашан осы біздің үйдің төрінен көріне беріңіздер. Не дейміз енді, бүгін мына қос балапанымыз үлкен өмірге қадам басып жатыр ғой. Сол басқан қадамдары құтты болсын, ұстасқан қолдары мәңгі жазылмасын.
осы өмірде аққу мен қаздай жұптарын жазбай екеуі бірге өтсін. Енді деймін, салыс жақыннан келіп жатқан ағайын туыс бәрлеріңізге көп-көп рахмет. Енді ауа райының қолайсыздығынан кейін ары-бері сабылып қалдық. Енді сөге жамандамаңыздар, бірден кеміз кем болса, кем кетігі болса. Енді айым деген ол бір үйдің еркесі. Өз бір орын ерекше болар. Енді. Қызыңыздай көріп, ақылыңызды айтып, жаманын жасырып, жақсын асырасыз деп ойлаймын. Ене дейміз. Әр қашанда құдағы-құдағы үй болып сіз біздеп жүре берейік. Сол үшін алып қойыңыздар енді. Енді мен бүгін ұл жолдас пен қыз жолдасқа деген азынаулақ сияпатым бар еді. Осында беріп тастайын атапатым ұмытып кетем. Міне, жанарының жылт-жылт еткен жасын байқап тұрмыз. Бұл әрине қуаныштың жасы. Жалпы, бұл енді қуаныштың жасы болсын. Мен кейбір тойларға барған кезде той иесі қызын ұзатып отқан аналарымызды қараймын. Еңіреп жылап тұрады. Жыламау керек. Мен жылағандарды құптамаймын жалпы. Бірақ анамыздың дегенмен ет жүрегі елжіреп, туған өзінің қызы болғандықтан қимастығы бар. Иә. Осындай аналарымызға тамаша ұлды, тамаша қызды Алла Тағалам мінекей жарастырып сыйлап жатқан жағдайы бар. Жалпы енді бақтана біле білсеңіз, өмірдегі бар жақсылықты, өмірдегі бар ізгі ықыласты қыздан көреді екесіз. Қыздан көресіз. Себебін айтайын, неге екенін білесіз бе себебін? Менің өзімнің туған ағам бар, және туған әпкем бар. Мен ағамның үйіне қонаққа барғаннан әпкемнің үйіне қонаққа барғанды жақсы көремін. Мен әпкемнің үйіне қонаққа барсам, әпкем менің айтқанымды істейді. Кездем әпкемнің айтқанын істейді. Ал енді өзімнің ағамның үйіне барсам, білмеймін айтып, құда балдар жақсы жүреді сол жақта. Сондықтан да сіз қыз бердім деп ешқандай толқымаңыз. Бар жақсылықты қыздан көресіз. Иә, қыздан көресіз. Бар жақсылықты қыздан көресіз. Иә. Мынау енді көңілі босап жатыр енді айтып жатқаным ғой. Негізі бар жақсылықты ұлдан көресіз. Олар өздерді қақты бақты рахатын сіз көресіз. Иә. Осындай сыйластығы ажырамасын. Мәңгі құда болсын дегендер қошемет соғайық шардақтағай. Бәрекелді. Ал ендеше, құданы құда болды деуге шақыратын керемет рәсім. Ал құда, иди де суда. Кеңіз. Бәрекелді. Ал аға, келіңіз мұнда. Былай қылайық. Қазір шапалақ соғамыз. Біз шапалақ соғамыз. Абай күйді. Шапалақ соғамыз. Керемет. Сосын бұл кісілер бір-бірін көкелерін түйістіріп, беттерін сүйістіреді. Төс қақтырады. Бұлай жайтқанда. На төсекте басымыз қосылмаса да төс кейдеп малымыз қосылған қазақпыз. Ендеше мың жылдық құдаларды құрметпен, қошеметпен құдалың құда болған рәсімін дәлелдейік. Ал ендеше біз енді қыз беріп жатырмыз. Шірені тұра берсек болады. Ал енді Болат аға, енді біз қыз алып жатырмыз. Қыз болғаннан кейін алғаннан кейін шамал лыпылдаймыз енді. Ағамызға енді жүгірес өзіңіз 140-пен. Барастағына құшақтап бетіне үш рет сүйесіздіңіз, бір-біріңізді үш рет көтересіздер. Біз сол кезде шапалақ ұрамыз. Көре алмай отқан адамдар ғана шапалақ ұрмайды. Дайынбыз ба? Алла болса қошемет соғайықшы бірінші жолдан. Ойбай, асық шығыңыздар. Қошемет соғайық, қошемет. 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 Ал кетек аға, кетек. Біз қақтырамыз, кетіңіз. Үш рет көтереміз. Қошемет. Келіңіздер, қой құрсын қыздар келіңдер бері. Келіңдер. Ал енді біз төс қақтырмаймыз, бір-біріміздің аялы алақандарымызды ұстаймыз. Келіңіздер. Аялы алақандарымызды, екі қолдарымызды ұстаңыздар. Бір-біріңізге енді махаббат көзбен қараңыздар. Махаббат көзбен. Бұлай қыламыз енді. Біз сөйлейміз, қыз алып жатырмыз ғой.
Құдағиым. Осылай, нежный дауыспен. Құдағиым. Ничего не знаю. Ұрыспаймыз. Шашылыспаймыз. Ұрыспаймыз. Тату тәтті боламыз. Жастарымызды жақсы жолға тәрбиелейміз деп. Нежный дауыспен. Ал, бастаңыз. Ошын бәрін айтас қой. Құдағи. Құдағи. Немнегі күліп отырсыз? Күлмеңіздер. Құдағи. Ойбай-ай. Ал, кел, жібер. Ничего не знаю. Ұрсыспаймыз, тәуелісіп еміз. Ойбай, сіз ұрсыз отқан деп отырсыз? Ай, мағыл, жарайды. Ал, енді, қошемет соғайық. Құдағиларымыз. Бетеріңіз бар, шықыр сегіз арыз. Қошемет. Керемет биге, құдағиды керемет биге, билеп-билеп той төріне жайғасайық. Ал кет маэстро, құдалардың құрметіне бір би болсын. Шығыс кет, құдалар! Қошемет серіп байла! Жаңа айтып өткендей, тамаша өзінің сиясаты бар екен. Соны табыстауға рұқсат етіңіздер. Ол жолдас пен қыз жолдасқа тамаша бақты анамыздың сыйлығы бар екен. Келіп отыр екен. Аттарын атап асабаның алаңына шақырайын. Тұрсынбек Сарқыт, Галет Әде, Айдын Айгүл. Өз атына Сәйгүл, аузы неге жаппайды тамады деген маймыл деп жазып өтіне жіберді. Және Кенжебек Сәуле дейді. Бақыт Әдеміздің бауырлары. Қайып, Бақтыгүл, Қанат, Қуандық Назгүл, Игілік Бақыт, Бақыт Ырсалды деп жазыпты. Келіңіздер, нағашылар қауыма, бауырлар қауыма. Бәрекелді, бәрекелді. Ал алысына тілетіп келген қонақтар, қадамдарыңызға Алланың нұры жаусын. Той құтты болсын. Құрметті қонақтар. Құрметті жаңадан бұған құдалар, төрге шыққандарын құтты болсын. Екі баламын бастаған жолдарына нұр жаусын. Дисциплинамына сұлтыра нұр жауды. Алтыда тұрдым. Мен неден келдім? Каратаевский районынан келдім, Алматы облысы. Сағат алтыда тұрдым, бірақ соның неткен сөз жаңа жетіден кетіп қалдым. Сон кішіне киімімді не жамай қалдым, жөндіп есім шығып. Содан жаңа далаға қарасам жамбыр деп құйып тұр. Сон мен ойбай, бақыттым жасы деп айтайын десем, олай емес сияқты. Ай, Ерғалидың несі да көз жасы ғой, қызын қимай жатыр екен. Кетірін еттім. Бірақ жамбыр деген нұр жауды дейді, жамбырға ренжімеу керек. Нұр жау, жаңарымдай тазалық, жер жаңарады дейді, сондай сияқты. Ал мен ары қарай айтайын. Мен осы келін болып түскенде 47 жыл болатыным айда. Мен өзім россиянықымын, башқұрттың қызымын. Күйеуім мұрза, жалайың ішінде тау мұрза дейді. Міне жаңағы мұрзалар екі бөлінеді. Тау мұрза, қадам кітапқа сөйт жазылған.
одан кейін жаңа ой мырзалар бар. Біз тауымызға жатамыз. Кировский районда туған. Кировский районда мына жаңа Куйбышев колхоз, қазір Каприз ауылы. Жоқ, қысқа емес историяны айтамын. Ал енді екі баланың бақтарған жолы зор жалқын. Арғашанда осындай төрден көріне беріңіздер. Біз де бәріміз қуанышты болып осындай күліп ойнап жүре берейік. Тыныштық болсын, наурыз құтты болсын. Аумин. Айтайын дегенім жаңағы не күйеуім мүлләрді етейінші тоқтағыз. Күйеуім, мен күйеуім бір жақты армияда болған. Соны алып келді. Челябинскийден айтып жүрмін, мен россиянықымын деп. Сол жақтан алып келді. Сонда үйге келгенде мына қыз шынтайына қыз қайным енем даярка. Сонда жаңағы енді ол кісілер енді орысша білмейді, мен қазақша білмеймін. Сонда енді мүмкін енді білмеймін, арасында сондай сөздер несіп кеткен шығар, бірақ осы уақытқа шейін тіліміз басқа болса да дініміз бір, маған да сипор ешкім сөйлеген жоқ. Сіздіңдер де осындай қыздарыңыз осылай ұстап, алақандарыңыз ұстап, жеткізгендерді жеткізіп айтып аман есен болсын. Барыптарыңа жақсы тілеймін. Ассалаумағалейкум. Айым қызымыздың көтерген шаңырағы биік болсын, аңсаған арманына жетсін, бақытты болсын, барған жерінде әркімнің алдына қойған мақсат тілегі болады, мақсат тілегі орын ала берсін. Құралығымыз мың жылдық болсын, күйеуі жүз жылдық болсын. Әрқашан осы ералы мен бақыттың жайған дастарханы кең болған жайлай берсін. Балалары бақытты болсын, қуаныштан қуаныш бола берсін. Келген жаңа жыл қазақтың наурыз мерекесі құтты болсын, құт береке әкелсін. Жұмыста табыс береке болсын. Әрқашан көрген жерде аман саламыз дұрыс болып, ауыз бірлік денсаулық болсын, сосын алып қойыңыздар. Қымбатты құдаларға келген қадамдарымызға нұр жаусын. Осы екі жас бақытты болып, шаңырақтар биік болып, аспандар ашық болсын. Барлық тілегім осы жақсылық сіздерге. Көрген жерде аман болайық. Осындай бәріңізде дастарқандарыңыз толық жақсылықпен тойға жайылсын. Екі жас бақытты болсын. Қысқасы дейін. Келіңіздер, орта қарай шығыңыздар. Көп сөйлеген емес, төп сөйлеген мықты дейді ғой. Қысқа нұсқа қайырайық. Уақыттың тығыздығы байланысты тойда да ақ тілегімізді ақтыра жазармыз. Келіңіздер. Құрметті құдалар, төрлеріңіз, алтын көпірлеріңіз құтты болсын, шайқалмасын. Рұқсат болса мен айта кетейін, міне құдағиларымыз бақыт осы әулетке келін боп келіп, міне ұрпақтарын енді осы шаңырақтың ұрпағын көбейтіп, міне алғашқы тұңғышын ұзатып отыр. Бақытымыз өз әлі қыздай. Мен сіздерге өтінерім, біздің қыз сіздерге аманат, аманатқа қиянат жасамай. Осындай бақыт сияқты осы шаңырақты бақытты қылып әдемі болып жүре берсін. Ералы, мында бір рахмет саған, сестренкамызды міне. Осы әулетке рахмет, атамызға, бүкіл құдағиларымызға. Осындай мәңгі құда-құдағи болайық, қызымыз әдемі болып, бақытты болып жүрсін орталарымызды. Қосыламыз баға. Ай, бәрекелді. Тойларыңыз құтты болсын. Билеп-билеп ақтастарғанға жайғасайық. Нағашылар, бақытты әдемізді нағашылар жалдай берсін.
дайында тамаша ақ тілектің кезегін ендіше бұл ағартақ тағайын. Уақыт Алланыңқы, той өзіміздікі болғанмен. Сондықтан да уақытымызды тиімді пайдаланайық. Әлі алдымызда үлкен тойымыз бар. Ендіше тойымыздың төрінде отқан біздің жаңа құдаларымыздың тілектің кезегін сол жаққа қарай бұрайық. Құрбым Айгүл деп жазыпты біздің құдағиымыз. Сіңілім Қырмызы, күйеу бала Тұрсынбай, інім Рүстем, келін Меруерт Самал деп жазыпты. Және қызым Әсел. Осы кісілер тамаша ақ тілекке шақырайық кереке. Құдаларға қош келдіңіз, қайырлы кеш! Ал бірегенді, той құтты болсын. Ендіше ақ тілекті бастайық. Кімнен бастаймыз ақ тілекті? Құрметті құдақтарлар, мына бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Тойларыңыз тойға ұласын. Мына екі баланың көтерген шаңырақтары биік болсын. Тек қана жақсылық қана көрсетсін. Мына қызыңыз Ерке деп жатсыз. Менің подружкам өзі ерекше, сіздің қызыңыз сияқты Ерке болған апасының. Екі Ерке қосылып бір-бірінің күйін табады. Қыздарыңыз өте жақсы жерге барып жатыр. Өсіп өнген сондай жақсы ауыл. Сонда Әсел қызымызға тартып, Әсел қызымыздың сіңлісіне болсын қыздарымыз. Сол екі бала бақытты болсын, тек қана жақсылығын ғана көрейік. Ал ассаламу алейкум алаш жұрты. Мына Қаспан ауылында үлкен той болып отыр, тойларыңыз құтты болсын. Біз енді дәстүрі мінген тұлпарымыз сүрінсе де, дәстүріміз сүрінбеген қазақпыз. Мына дәстүр бойынша сіздер қыз беріп отырсыздар, біз қыз алып отырмыз. Қыз бала бақытты болам деп бармайды, бақытты қылам деп барады. Осы келін баланың барған жері жақсы жер. Мен осы кісілерге күйеу бала болып келемін. Ұзағынан сүйіндірсін, арамызда мына алтын көпіріміз биігінен көрінсін, дорбамыз жүре берсін. Екі жас бақытты болсын. Ал енді құдағыларым, бәріңізге бірінші денсаулық тілеймін. Дендеріңіз сау болсын. Мына Наурыз мерекесі құтты болсын. Екіншіден мына Құда мыңжылдық дейді. Айтам, саңынан денсаулық болсын. Береке бірлік, екі жас бақытты болсын. Бірігенді ақ тілектеріңіз қабыл болсын, екі жас бақытты болсын. Билеп ақтасырыңға жайғасайық. Құдаларымызға құрмет қожеме! Бірігенді, ал ендіше жақсылап айтар болсақ, жай жапсарды бір талай ақ тілекпен ой тасталды. Бүгінгі той баршаңызға құтты болсын деп тартайық ордаға той бастарда. Бұл тойымыздың мінекей тамаша сәті той бастар рәсімі келе жатыр. Дәстүрі өздеріне тән жетерліктей. Ендіше құр үйден, қуыс үйден құр шықпа деген қазақта жақсы сөз бар екен. Осындағы барша құдағыларымызға, құдаларымызға тамаша сессия бадымыз бар екен. Атайық,
кім деп тұр? Кімнен бастаймыз? Ал, микрофонды өзіңізге ұсынайын. Ал, бірге, той құтты болсын, жұмысты болсын. Келесі. Айгүл Құдағи. Қайда Айгүл Құдағи? Ләззат. Қойдың уақыты болып, бізге жинала берейік. Құлар әбі. Құлар ағам. Шоңыз балан Құдағи. Қайдас. Болат Құда, көрді отыр. Қырмызы. Сұмбек Құда. Ал ендеше дастарханға әумин жасап, бұл тойымыздың келесі рәсімі осындағы ауылымыздағы тамаша үйге барып тағы дастархан күтіп тұр. Ендеше бұл дастарханға әумин деп ақ батаны құдалар жақтан қабыл алайық. Ағдай мұңдасын, еш жамандық болмасын, балалар бақытты болып, аспандар ашық болып, аман есен болсын, бәрін заман болып, той-той боласын. Ай, бәрекелді.